Сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Армани KZ каналы. Достар, мен сіздерге айтқандай, осы үйлерге мод көрсететін боламын. Ендеше соған кірейік. Мына мында көп нелер бар: постройки, творение, игры, небоскреб, транспорт, бүкіл апт. Міне, Мустанг. Осыны жазсаңыздар, өкінбейсіздер. Үйлер, сіздер өздеріңіз жасайсыздар, сосын осыған саласыздар да, көп нелер жасайсыздар. Енді мен, сіздер өздеріңіз жасайсыздар, жасайсыз. Қайсысын мен көрсетемін, бірақ жазбайтын боламын. Бәріміздің жиналғанымыз дұрыс болды. Сабаққа бірге баратын болдық. Біз тоғанға барғалы жатыр едік. Жарайды, содан кейін барармыз. Жүріңдер, бүгінде ол бізге қызықты бір нәрсе дайындап қойған шығар. Міне, осы үй ұнайды, мына үй ұнайды. Сәлеметсіңдер ме? Иә, қандай? Мен сіздерге көп нәрсе көрсетемін. Қошақан судан өзінің Ендеше сіздер енді, бұл өте рекорд жасадым видеодан, ең кішкентай видео. Иә, бұрынғыдай әдемі емеспін. Ендеше сіздермен болған мен, Армани KZ каналы. Стоп, стоп, достар, бүгін біз тюрьма жасадық қой. Міне, сол тюрьма. Қошақан, сен өзіңнің бейнеңді бұрын соңды айнадан көрдің бе? Бұны енді жақындап көруге болмайды. Тоған суынан көрдім. Қошақан. Енді сіздермен болған мен, Армани KZ каналы. Сау болыңыздар. Хоппана.